Үйің үйің үй екен, үйдің көркі ши екен, ақтөбедей көрінген Қайсыбайдың үйі екен. Мен танымай тұр екен, өз ағамның үйі екен. Мұхаммед, үмбетіңе жарапазан, оразаң қабыл болсын ұстаған жан. Ойбайлар жатырмысың ұйқы ояу, тосыңа Қызыр келді атты жаяу, тосыңа Қызыр келсе атты жаяу, күтіп ал Қызырыңды дедім аяу. Мұхаммед, үмбетіңе жарапазан, оразаң қабыл болсын ұстаған жан. Айтамыз жарапазан үйіңізге, ұстаған үй айлана шиіңізге. Оразаң былтыр кеткен биыл келіп, келіпсіз жаңа ғана күйіңізге. Мұхаммед, үмбетіңе жарапазан, оразаң қабыл болсын ұстаған жан. Ой, балам, мына жарапазаншылар көп айтып кетті енді. Ырым сырымын беріп қайтар. Қанекей, әумин. Ай, мен берейін, тәуір келіншек екен. Ой, қой, үлкендер береді емес пе, мен берейін. А, сіз беріңіз онда. Әмин десең маған Құдай берсін саған. Алтыннан болсын жағаң, күмістен болсын тағаң. Ай жағыңа қарасаң алтыннан терек орнасын. Әмин. Күн жағыңа қарасаң күмістен терек орнасын. Күніне деген мейманың оған атын байласын. Бөлшіл, бөлшіл, бөлшіл бол, бостан қайтай, төлшіл бол, нұр қояндай нұрлы бол. Адам таппас сөзі бол, таң мезгілі болғанда жастығының астынан, төсегіңнің басынан қырғауылдар қиқылдап, бөденедей шиқылдап, Қызыр келіп дарға. Әмин. Аллаху акбар. Бетіңізді сүртіңіз. Ой, рахмет, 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 рахмет. Ой, рахмет, рахмет, рахмет. Сен де. Маған бересіз бе? Неге? Ана шыныңызды маған Мақұл, беріңіз. мақұл, Көрім мақұл. келіншек екен менде. Па, шіркін, ай, сай өзі. Ал балалар, енді анау үйге айтамыз, анау ақ үй. Мұхаммед, үмбетіңе жарапазан, оразаң қабыл болсын ұстаған жан.